Дунияга ниче язычылар келип кетти. Базалары мешур олды, дигерлери исе белгисизликте калды. Язылган саефилерге дерия деңиз кадар мерекеплер масраф этилди. Олардан ниче китаплар дунья юзуну көрдү. Базалар бу күнлерге кадар сакланылды. Базалары йок. Шубесизки, эр бир муэллиф илимови акылы еткени бир шей акында маалымат топлаган. Шунун үчүн биңлерче китаплар файдалы ве файдасыз, терен маналы ве бош кибилерине айрылган. Факат бу китаплар арасында эр бир суалге жевап бергени барма? Бармы шу китаплар ичинде бизлерге догрыны ве яңылышны огретежек? Ве эң муимы, бойле китап сен, мен, біз кібі ади инсанның калемы или языла білемі? Аллахтан ғайры арамызда эр шейіні білген бармы бірісі? Шупесіз ке эр суалге жевап берген, тек эр шейіні білгенден келе білі. Яни бойле китап, анжак Раббың китабы ола білі. Куран-ы керім, о китапке инсаниетлікні жайліктен арындыра. О китапке юже Раббымызның инсанларыны тірілтмек, яшатмақ, южелтмек үчін ендірген, хатасыз, мукеммел, муафаза олған сон келемесідір. Заиф рухлар үчін ән гүзел иляч, залымларының зүліміне оғрағанларының досты, көклерінің қапыларыны ачқан анақтардыр. Куранны оқуған оңар, Куран иле яшаған алданмас, Куран иле көрешкен ғалебе қазаныр. Куран огренмек ве башқаларыны огретмек ән гүзел әмеллерден бұрыды. Шуның ічін дүнияда миллиардларнен инсан бұ китапны оқуй, миллионлар жейсе әзберден білі. Зира Куран и керим дертлерге дерман олған, білінмегені огреткен, юреклеріні титреткен иман иле толдырған китапты. Пейғамберіміз оның аққында, кімнің юрегінде Курандан бір шей олмаса, иқылған евге ошай, деп айтқан. Эй иман еткенлер, яшайыш пусланыз, анжа Куран-ы керим олғанына унытмаңыз.